Қайырлы күн, құрметті оқушылар! Бүгінгі қазақ тілі пәнінен өтетін сабағымыздың тақырыбы – сөз және оның мағынасы, синоним дегеніміз не? Бүгінгі сабақта тыңдаған материал бойынша түсінбеген сөздерін белгілеуді, мәтін мазмұны бойынша қойылған сұрақтарға жауап беруді, синоним, антоним, амоним сөздерді ажырату және мағынасын түсінуді, сөйлеу барысында қолдана білуді. Жіберілген пунктуациялық, орфографиялық қателерді мұғалімнің көмегімен түзетуді, көптік жалғауларын дұрыс қолдануды үйренетін боламыз. Мына берілген өлеңді қатесіз көшіріп, жазып, қарамен берілген сөздердің астын сызайық. Бір бала бар, инабатты ибалы, кішіпейіл достарына сыйлары. Бір бала бар, ықыласты, ынталы, мінезінде жоқ жағымсыз бұл таңы. Бұл өлеңдегі қарамен берілген сөздер қайсы? Инабатты, ибалы, ықыласты, ынталы. Енді осы сөздердің айтылуымен білдіретін мағынасы бойынша салыстырып көрекші. Бұл сөздер тобының мағынасы бір-біріне жуық па, әлде қарама қарсы ма? Инабатты, ибалы. Қандай? Инабатты, ибалы. Қандай? Ақыласты, ынталы. Әрине, бұл сөздердің мағынасы бір-біріне жуық. Өйткені, инабатты, ибалы, сыпайы деген сөздер бір сұраққа жауап береді. Мағынасы бір-біріне жуық. Ал ықыласты, ынталы сөздерінің мағынасы білуге құмар, ынтасы бар деген мағына білдіреді. Ендеше бұл сөздердің мағынасы да бір-біріне жуық екен. Тілімізде білдіретін мағынасы бір-біріне жақын, бірақ дыбысталуы әр басқа сөздерде кездеседі екен. Мысалы, әдемі, көрікті. Алыс, шалғай. Мұндай сөздерді біз синоним сөздер деп атайды екенбіз. Енді бізге рахат қой салқын су тақырыбындағы өлең берілген екен. Осы тақырып бойынша өлеңнің мазмұнын болжап көрекші. Бұл өлеңде не туралы айтылуы мүмкін? Әрине, салқын судың адам жанына тигізетін пайдасы, сыйлайтын рахаты туралы айтылады екен. Олай болса, өлеңді оқып көрейік. Мәңгі емес мұз қары тау қойнында туғанмен, су қой деп ызғары қорықпаймын судан мен. Су пайдалы адамға, шынығамын күнде мен. Тоңбайды аяз боранда, салқын суға үйренген. Бұл өлеңнің авторы Мұзафар Әлімбаев ағамыз екен. Енді осы өлеңнің тақырыбы бойынша өздерінің айтқан ойларыңды өлең мазмұнымен салыстырып көрейікші. Біздің ойымыз сәйкес келді ма? Яғни бұл өлеңде
су және судың пайдасы туралы айтылған екен. Жақсы, жарайсыңдар. Енді осы өлеңдегі қарамен берілген сөздердің синонимін тауып көрейікші. Қандай сөз қарамен жазылған? Дұрыс айтасыңдар. Салқын деген сөз қарамен берілген екен. Біз синоним сөзді деп қандай сөздерді айтамыз дедік? Әрине, мағынасы бір-біріне жақын сөздерді біз синоним деп айтатынбыз. Олай болса, салқын сөзінің синонимі қандай, тауып көрейікші? Дұрыс айтасыңдар. Салқын, суық. Жарайсыңдар. Енді мына ребусты шешіп, шешуіндегі сөздің синонимін тауып көрейік. Бұл ребустың шешуіне дұрыс айтасыңдар. Алыс деген сөз шығады екен ребустың шешуінен. Осы алыс сөзіне синонимін тауып көрейікші. Қандай сөздерді білеміз? Алыс сөзіне мағыналас. Мағынасы жуық. Әрине, алыс, шалғай, қашық деген сөздер мағынасы жағынан бір-біріне жақын сөздер екен. Жарайсыңдар, балалар. Енді мына тапсырмадағы синоним сөздерді тауып, оларды жұптап жазайық. Бізге берілген сөздер әдемі, қашық, сұлу, ер, биік, батыр, зәулім, шалғай, аяз, қорқақ, суық, үркек. Осы сөздердің ішінен мағынасы бір-біріне жуық, яғни синоним сөздерді тауып, жұптап көрейік. Және оны дәптерімізге жазайық. Сіздерге уақыт беремін. Жазып болсақ, өздеріңнің жауаптарыңды тексеріп көрейік. Жауаптарың дұрыс шықты деген ойдамын. Жарайсыңдар, балалар. Енді мына суретте берілген Әли мен Мерей синоним деп есептейтін сөздерді оқиық. Яғни Әли мен Мерейдің синоним деп есептеген сөздері. Олар сөздерді дұрыс таңдады ма? Әли дің таңдаған синоним сөздері. Шынығамыз, тынығамыз, жетілеміз. Ал Мерейдің таңдаған синоним сөздері салқын, тастай, мұздай. Бұл жерде Әли мен Мерейдің таңдаған сөздері дұрыс па екен? Әрине дұрыс. Шынығамыз, тынығамыз, жетілеміз. Яғни спортпен шұғылдансақ, біз шынығып, тынығып, денсаулығымыз жетіліп өседі екенбіз. Ал Мерейдің таңдаған синоним сөздерінде салқын, тастай,
мұздай деп бұл салқын суық суды айтамыз. Бұл сөздердің мағынасы бір-біріне жақын жоқ сөздер, яғни синоним сөздер екен. Дұрыс таптыңдар, жарайсыңдар балалар. Енді балалар, біз өтілген тақырыпты қорытындылау үшін мынау сәйкестендіру кестесіндегі берілген бағандардағы сөздердің мағынасы жоқ сөздермен жұптастырып сәйкестендіреміз. Бірінші бағанда ертеде алыс, үлкен, сұлу деген сөздер берілген. Осы сөздердің мағыналас, мағынасы жоқ сөздердің келесі бағандағы әдемі, дәу, баяғыда, шалғай деген сөздерден тауып, жұптастырамыз. Ал сіздерге уақыт беремін. Ойланып, тауып көрейік. Тауып болсақ, балалар, жауабымызды тексеріп көрейік. Сонымен, балалар, синонимдер дегеніміз бұл сөздер бір ғана ұғымды білдіреді. Сөздердің дыбысталуында өзгешелік болуы керек. Сөздер бір ғана сөз табына қатысты болуы тиіс. Яғни жаңағы әлейдің айтқан шынығамыз, жетілеміз, тынығамыз, не істейміз? Шынығамыз, тынығамыз, жетілеміз. Бұл етістік сөздерінен жасалып тұр. Сол сияқты синоним сөздер бір ғана сөз табына тиісті, қатысты болады екен. Бүгінгі синоним сөздерді түсініп болсақ, бүгінгі сабағымыз аяқталды.